Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Бүгін rendaforest.com деп аталатын платформаға тоқталмақшымыз. Бұл жерден тілі қосылған кезде бізде ағылшын тілінде қосылуы мүмкін. Мына жерден өзіміз тілімізді орыс тіліне ауыстырып алатын боламыз. Арман қарай тіркелеміз. Тіркеліп бар жұмыс жасайтын боламыз. Енді мына жерден қарап отырсаңыздар, қандай мүмкіндіктер бар екендігін, қандай мүмкіндіктер беретіндігін өздеріңізді көре аласыздар. Видеоға, веб-сайт, логотип деп дизайнды жасанды интеллект арқылы жұмыс жасайды. Енді мен бүгін тоқталайын деп тұрғаным бұл жердегі сайт жасау. Сайтқа мына жерден тегін бастау дегенді бастасаңыздар, бізге не жасағыңыз келеді деген мүмкіндіктер мындай шығып тұр. Енді осы жерде өзіміз қажеттісін видеома, графика ма, логотип па, веб-сайт па, макап па, өзіміз қарап аламыз. Енді мен веб-сайт деп таңдап отырмын. Веб-сайт таңдасаңыздар, арман қарай енді сіздерге келесі қадамға өтесіздер. Бұл жерге тіркелуді біз өзіміздің осы жерде Google арқылы, Google-де ашылып тұрған Gmail почтамыз арқылы тіркеліп кетуімізге болады ары қарай. Қазір кез келген платформаға тіркелу сұраған кезде бізге оңай ғана өзіміз қолданып жүрген, өзіміздің сақтаулы тұрған Gmail почтамызбен қосыла береміз. Бізге ол кезде ештеңе толтыруды қажет етпейді. Мысалға, мына жерде менде информатика деп сақталған Gmail тұр. Мысалы, осы арқылы арға жалғастырып кетуім керек. Енді мен бұл жерден тіркелмеймін, тіркеліп отырған өзімнің келесі немнен қазір көрсетемін жалғастырып. Мына жерде келесі веб-сайт жасамақ бұрын келесі қадамда мына жерде айтып тұр бізге. Басынан бастаймыз ба, шаблондар арқылы ма, мына жерде жасанды интеллект арқылы мүмкіндігін таңдадым. Сол арқылы ары қарай қосылған кезде мен өзімнің қазір қосылып отқан немнен қосыламын. Менде мынандай не шықты. Ары қарай толтыр деген шығады. Соны жазып келген кезде автомат түрде ішке қосылады. Осы түрде жасап берген өзінің мүмкіншіліктері, осының ішінен әр қайсысын өзіміз таңдап отыру арқылы өзгерте аламыз. Мысалға, ең бірінші білім код деп жазған болатын. Сол жазған атауымыз осы жерге шығарып береді. Мына жердегі өзімдегі тұрған сөздерді мен өзім ауыстырып отырмын. Кез келгеннің үстіне барып, өзімнің қажетті мәліметімді қоя аламын. Осы ізде ары қарай істеп шыға аламын, өзгертіп шыға аламын. Арман қарай келесі блокты да өзім қоса аламын. Әр қызметке. Енді мына жерден басынан қарасам, about бұның үстіне алып барып та, мысалға, осы туралы, осы сайт туралы мысалға about деп тұрма, осы жерге мәліметті де өзім жазып енгізе аламын. Үстіне алып барып, өзім дайын мәліметті енгізуге болады. Дәл осындай қылып, мысалы, сервис. Сервис деген кезде арман қарай сервисі қызметіне не саламыз? Ары қарай өзіміз қоса аламыз. Кез келген үстіне алып барып, оны өзгерту мүмкіндігі бар. Мына жерде жазылып тұрған ағылшын атауларында үстінде настройканың белгішесі тұр ғой. Осы белгішеге алып барып өзгертсек, атауында өзгерте аламыз. Барлық нәрсені осы жерден өзгеріс сақтайтын боламыз. Арман қарай сақталып отыратын болады. Мына жерге де арманға сілтемелерді да қою мүмкіндіктері бар. Мысалы, үстіне алып барып, мына жерде тұрған кезде, мысалы, карандашты белгісесін шертіп, бұны не нәрсеге өзгертемін, мен бұл жерге не салайын деп отырмын, ненің сілтемесін қоямын. Соған байланысты өзгертуімізге болады. Мысалға, мен мына жерге қоямын деймін. Facebook бар екен өзі, Skype'тың белгішесі бар екен. Осы жердегі кез келген VK-ның белгішесі тұр екен. Мен мысалы YouTube каналыма сілтеме қоямын деймін, мысалы, өсімін сақтаймын деймін. Мына жерде мысалы YouTube-тың белгішесі. Осы белгішеге алып барып, мына жерде шертетін болсам, арман қарай өзімнің каналымның сілтемесін қоюыма болады. Мына жерге әкеліп, сол сілтемені қоятын боламын. Сосын арман қарай сақтаймын. Сонда бұл жерге барлық нәрселерімізді өзіміз арман қарай плюс белгісімен қосуымызға да болады. Одан ары қарай бізде мүмкіндік беретін, бізде мына жерде сол жағында қатарларымыз. Осы қатардың да ары қарай әрқайсысын шерту арқылы ішіндегі мүмкіндіктерін қолдана аламын. Түстерін өзгертуіме де болады. Стилін, барлығын осы жердегі мүмкіндіктермен өзім сайтты толықтырып жасай аламын. Барлығын жасап болғаннан кейін бізге бұны жарияламас бұрын сайтты
өзіміз бір қарап тексеріп алғанымыз дұрыс. Сосын бар ары қарай жариялайтын боламыз. Одан бізде келесі бір нәрсе мына сақтау настройкасы. Настройкасының ішінде қарасаңыздар, мына жерде мысалға мына жерге веб-сайттың атауы деп менде басында Гүлжанар жазған болып тұрмын, Гүлжанар деп шығып тұр. Осы жерден веб-сайттың атауын жазасыздар. Арман қарай мынаның барлығы түсініксіз болатын болса аударып отырып қарауға да болады, барлығын. Мысалы мына жердегі нелердің адрестерін барлығын осы жерден өзгертіп барлығын жасай аламын. Сосын доменге де қандай домендік атау таңдаймын, оның барлығын өзгеріске енгізіп алып барып арман қарай жариялауға жіберетін боламыз. Бұл жерден қалай болып тұрғандығын көру үшін, мына жердегі міне алдын ала көруге барамыз, превьюға. Бізде қалай болып көрінеді. Мына күйде көрінетін болады. Мынау бізде компьютердегі вариант. Компьютерден қарағанда біздің сайтымыздың сілтемесін мына күйде көре алатын болады. Бұның барлығын өзіміз өзгертуіміз керек. Арман қарай қосатын болсақ қосамыз. Мына жерде мысалға өзіміз туралы жазып қоюға болады. Арман қарай нелердің барлығын өзгертіп таңдаған кезде әрқайсының ішінен көре алатындай болады. Мынау қалай көрінетіндігі, мына жерде телефоннан қалай көрінетіндігі, осылай қылып алдын ала өзіміз қарап алуымызға болады. Барлығын қарап болғаннан кейін барып бұл жерден жариялайтын боламыз. Енді менде толық орындалып болмаған, сондықтан мен қазір жариялай алмаймын бұны. Өйткені менікі толық орындалып болған жоқ. Міне сонда біз бүгін сайт жасауға арналған платформаға тоқталып тұрмыз. Бұның арман қарай мүмкіндіктерін тағы өздерінің сайтты толықтырып, толық мәліметтермен жасап шығуларыңызға болады. Әр бөлімнің өзі осылай бөліп қойған. Әр бөлім жазудың үстінде барып өзгерте аламын. Және міне келесінені андай қылып қосада алатын боламын. Арман қарай плюс арқылы да қосуыма болады. Мына жердегі әрқайсысына сілтемелерімізді қоюға. Мына жерге өзіміз жазып кету. Міне сонда біз бүгін сайт жасауға арналған платформалардың бірі Random Forest платформасын тоқталып отырмыз. Бұдан өзіміз сайт жасап көруімізге болады. Мына жердегі нелердің арман қарай келесінені қосуға болады. Арман қарай келесінелерді сілтемелер қойылуға келеді екен. Осылай қылып барлық мүмкіндіктерді қолдана отырып өзіміз қалағандай сайт жасап шығуға болады. Егер де сіздерге видео пайдалы болса, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де осы платформаның сілтемесін төменге қалдыратын боламын. Өздеріңіз қалағандай сайт жасап көрулеріңізге болады. Және де алдында айтып өткендей, бұл платформада бұдан да басқа мүмкіндіктер көп. Бұны біз алғашқы бетіне бастаған кезде бізге начать бесплатно деген жерден бізге көрсетті. Тағы да видеоны қалай жасауға болады, логотип қалай жасауға болады. Бұларға да алдағы уақытта тоқталатын боламын. Бүгін мен веб-сайт жасау бөліміне тоқталған болатынмын.